Осы инвестиция демекші Қазақстан барлық салаларда оның ішінде тау-кен өндірісінде жұмыс істейтін халықаралық компанияларға барынша тартымды ел. Себебі биыл жазда күшіне енген жер қойнауы және жер қойнауын пайдалану туралы жаңа кодекс әлемдік стандарттарға сай әзірленген. Бұл құжат бүгін Мәскеу қаласында өтіп жатқан Minex форумында инвесторларға жан-жақты таныстырылды. Оның негізгі тұстарын көппен бірге әріптесім Нұртас Солтанұлы да тыңдап қайтты. Тау-кен өндірісі саласына инвестиция тарту жөніндегі әлемдік рейтингте Қазақстан 24-ші орынға көтерілді. Оның үстіне соңғы кездері елімізде жұмыс істейтін шетелдік инвесторлар үшін әкімшілік кедергілер азайтылып, бизнесті жүргізу барынша жеңілдеді. Сондықтан Қазақстан шетелдік компанияларды біздің елімізде жұмыс істеуге шақырып отыр. Мәскеуде өтіп жатқан Minex форумында баяндама жасаған еліміздің инвестициялар және даму министрінің орынбасары Тимур Тоқтабаев осылай деп мәлімдеді. Оның айтуынша соңғы кездері Қазақстандағы жер қойнауын пайдалану саласында бұдан басқа да бірқатар оң өзгерістер бар. Оформление лицензии 15 дней. Қазақстанда биыл жазда жер қойнауы және жер қойнауын пайдалану туралы жаңа кодекс күшіне енді. Соған сәйкес енді инвесторларға лицензия 15 күннің ішінде беріледі. Бұдан бөлек инвесторлардың барлық құқықтары әлемдік стандарттар бойынша қорғалған. Жаңа кодекс Австралия, Канада сынды елдердің ең үздік тәжірибесі бойынша дайындалды. Бүгін мен шетелдік компанияларға осы құжатты жан-жақты таныстырдым. 2005 жылдан бері өткізіліп келе жатқан Minex форумы пайдалы қазбаларды барлау, өндіру және өңдеу саласындағы мәселелер талқылауға арналған Ресейдегі ең ірі шараның бірі. Бұл жерде бір алаңда Тау-кен компаниясының өкілдері, осы саланың қыр-сырын жақсы білетін сарапшылар және қаржыгерлер өзара кездесіп, әлемдік жер қойнауын пайдалану саласындағы ортақ проблемаларды, тың тенденциялар талқылайды. Сонымен қатар бұл жерде озық инновациямен танысып, өзге елден келген шетелдік инвесторлармен келіссөз жүргізуге жақсы мүмкіндік бар. Бұл форумға әлемнің 500-ден аса компаниясы қатысып жатыр. Нұртас Солтанұлы, Айнагүл Серікқызы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Мәскеуден.